Тараз олимпиада отандарының отаны ежелгі олимпия мен бауырлас қала атанды. Бауырластық акциясына әр екі жыл сайын олимпиада алауын тұтату салтанаты өтетін, әрі грек халқы үшін қасиетті жер саналатын Гера ғибадатханасының алдында қол қойылды. Қос шаһар арасында бауырластық қатынас орнатуға еліміздің Грекиядағы елшілігі мен Қазақстан Грекия іскерлік кеңесі мұрындық болды. Ежелгі олимпия ЮНЕСКО-ның әлемдік мұра нысандарының қатарында. Халықаралық олимпиада академиясында осында орналасқан қос қала әкімдері өз өңірлері мен іскер топтар арасында экономикалық байланыстарды нығайтуға уағдаласты. 2000 жылдан астам бай тарихы бар шығыс пен батыстың халықтары мен мәдениеттерінің түйісетін жері саналатын Тараз бен бауырластық орнатқанымызға қуаныштымыз. Енді қос қала халқының ынтымағы бекіп, мәдени, іскерлік байланысымыз артады деген сенімдеміз. Спорт саласы бойынша, мәдениет саласы бойынша және білім мен ғылым саласы бойынша да біраз жобалар іске асырамыз деген жоспарымыз бар. Ежелгі олимпия қаласының туризмді дамыту бойынша істеген жұмыстарын, олардың тәжірибесінде біз жан жақты зерделеп, Тараз қаласында туризмді дамыту бойынша нақты шаралар жоспарын дайындап, осы бағытта жұмыс жасаймыз деген жоспарымыз бар.